Облыс орталығында туристік агенттік ашылды. Компанияның негізін қалаушы Екатерина Резникова. Оның туризм саласында жүргеніне бірнеше жыл болды. Осы уақыт аралығында саяхатқа шыққан азаматтарға көмек көрсеткен. Енді кәсіпкер аймақтағы туристік саласын дамытуға ниетті. Өңірде туризм саласын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Әсіресе Катонқарағай, Марқакөл, Бұқтырма су қоймасы қиын керіс шатқалын тамашалап қайтуға ниеттілер қатары артып келеді. Екатерина Резникованың айтуынша, жыл сайын шығыстың табиғатына тамсанып, саяхат жасауға түрлі елдерден туристер ағылып келеді. Я работаю очень много лет уже в туризме. Менің туризм саласында жүргеніме біраз болды. Өскеменнің ірі агенттіктерінің бірінде жұмыс істеген, бірақ бәріміз өсіп, дамып жеке кәсібімізді ашқымыз келеді. Мен бұл кәсібімді ашпас бұрын көп зерттедім. Біздің контингентіміз үшін өскемендіктер үшін ең үздік бағыттарды әзірледік. Мен үшін әр адамның пікірі маңызды. Мейлі шетел азаматы немесе біздің жерлестеріміз болсын. Ең бастысы олардың демалыстан керемет әсер алып, сұранысын қанағаттандырғымыз келеді. Салтанатты шарада түрлі байқаулар өтті. Келушілер арасында бағалы сыйлықтар ойнатылды. Агенттік қызметшілерінің айтуынша, олардың мақсаты туристерге ұмытылмас саяхат сыйлау. Мы ждем всех. Біз саяхаттағанды ұнататын, шығыстың әдемі табиғатын өз көзімен көргісі келетіндерді асыға күтеміз. Біз шетел азаматтарына да қызмет көрсетеміз. Туристік агенттік кез келген уақытта естен кетпес демалысты сыйлауға дайын. Дильназ Еркінбекова, Тамирис Кабаева, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.